Рамазанда ораза тұту парыз болды. Қасиетті Рамазан айында ауыз бекіту пайғамбарымыздың Мәдинадағы хижретінің 18 айында, яғни Шағбанда парыз боп әмір етілді. Құбыла Қағбаға қарай өзгертілгелі бір айдай уақыт өткен. Алладан түскен аятта былай делінеді: уа иман келтіргендер, өздеріңнен бұрынғыларға парыз етілгендей сендерге де ораза ұстау парыз етілді. Бәлкім сол арқылы күнә атаулыдан сақтанып тақуалыққа жетерсіңдер. Парыз ораза санаулы әрі белгілі күндерде ғана өтеледі. Араларыңнан әлдекім ауырып қалып немесе сапарда жүріп ораза ұстамаса, басқа уақытта ұстасын. Ораза ұстауға шамасы әзер жететіндер пидая ретінде бір жарлының тамағын беруі керек. Ал енді кімде-кім қайырымдылық жасап асырып берсе, онысы өзі үшін қайырлы әрі жақсы болмақ. Біле білсеңдер, ораза ұстағандарың өздеріңе жақсы. Рамазан айы адамзатты тура жолға бастаушы, айқын дәлелдерді һәм ақиқат пен жалғанның ара жігін ажырататын өлшемдерді қамтыған қасиетті Құран түсе бастаған ерекше ай. Араларынан кімде-кім Рамазан айына аман есен жетсе, оны ораза ұстап өткізсін. Ал кім науқас болып немесе сапар шегіп ораза ұстамаса, басқа уақытта ұстасын. Шынында да Алла сендерге жеңілдікті қалайды, ауыртпалық артқысы келмейді. Ендеше қаза болған күндерді толықтырып, өздеріңді тура жолға салған үшін Алла құдіреті күшті, ұлы жаратушы деп танып шүкіршілік етесіңдер. Бақара сүресі 183-185 аяттар. Рамазанда ораза ұстау ислам дінінің негізгі 5 шартының біреуі. Ислам 5 негізге сүйенеді. Біріншісі, Алладан басқа тәңірдің жоқтығына және Мұхаммед оның расулы екендігіне илану. Екіншісі, намаз оқу. Үшіншісі, зекет беру. Төртіншісі, қажылыққа бару. Бесіншісі, Рамазанда бір ай ауыз бекіту. Шәуәл айы туып күн төбеге көтерілгенде пайғамбарымыз мұсылмандарға оразаларын ашып айт намазға жиналуға әмір берді. Жамағатпен бірге өзі де шығып азансыз, қаматсыз айт намазын оқыды. Алла Расулы Мәдинаға көшіп келгенде жергілікті халықтың дәстүрлі 2 мерекесі бар еді. Пайғамбарымыз оларды Алла тағала сіздерге ол мейрамдардан әлдеқайда қайырлы құтты 2 мереке Рамазан және Құрбан айтын берді деп қуантты. Расулла Мәдинаның шығыс жақ қақпасы тұсындағы намаз оқу үшін арналған арнайы орында оқитын. Рамазан айтын намазына дайындалып, үйден шығарда бірнеше құрма жейтін. Айт намазына барған жолымен қайтарда жүрмейтін болған. Зекеттің парыз болуы туралы. Зекетте хижреттің 2 жылында Рамазандағы ораза парыз пітір уәжіп етілгеннен соң парыз болды. Зекет ауқатты мұсылмандардың жыл сайын мал мүлкінің белгілі бір мөлшерін садақа ниетімен мұқтаждарға Алла разылығы үшін беретін ғибадаттың бір түрі. Зекет исламның 5 шартының біреуі. Құран кәрімде Нұр сүресінің 56-шы, Мүзәммил сүресінің 20-шы, Хаж сүресінің 78-шы, Бақара сүресінің 110-шы аяттарында зекет беру жайлы баяндалады. Сондай-ақ Алланың кітабында 32 рет намазбен бірге аталған. Пайғамбарымыз Мұхаммедтің саллаллаху алейхи уассалам бір хадисінде былай делінеді: күнде таңертең 2 періште көктен түсіп, бірі уа Раббым, зекеті мен садақасын беріп дүние дәулетін жұмсағандардың шығындарының орнын толтыр десе, екіншісі уа Раббым,
зекет пен садақа берместен байлығынан шашау шығармай сараңдық жасағандарың дүниесін талан-таражға сал дейді. Алла елшісі Мұхаммедтің саллаллаху алейхи уассалам қызы Руқия Бәдір шайқасы тұсында қатты сырқаттанғанды. Әзірет Руқияның құдай қосқан қосағы Әзірет Осман пайғамбарымыздың рұқсатымен науқастың қасында қалып Бәдірге қатыспаған. Әзірет Зәйд ибн Хариса мүшриктердің жеңілгенін айтып Мәдинаға сүйінші сұрай келгенде Руқияның өлімінің үстінен түседі. Руқияны Әйман жуындырып жаназасын жан-жары Осман шығарады. Әзірет Руқия Бақи зияратына жерленеді. Руқия Алла Расулының Зейнептен кейінгі қызы. Ол дүниеге келгенде пайғамбарымыз 33 жаста екен. Аяулы анасы Хадишаның айтуымен иман келтіріп мұсылмандықты қабылдаған. Кейіннен Әзірет Османмен шаңырақ көтеріп отбасымен бейтаныс өлке Хабашстанға дінін сақтау үшін көшкен батыл әйел. Ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сол көш тұсында былай деген: Лот пайғамбардан кейін Алла жолында отбасымен бірге елінен көшкендердің көшін бастаған Әзірет Осман. Хижреттің 5 айында Ережепте Әзірет Әлиге Фатима айттырылып некелері қиылғанды. Хижреттің 2 жылы Бәдір жорығынан соң Зілхижа айында 2 жас отау тігеді. Әзірет Фатима пайғамбарымыздың кенжесі әрі балаларының ішіндегі ең сүйіктісі. Пайғамбарымыз алыс сапардан жорықтан оралғанда алдымен мешітке кіріп 2 рәкат намаз қылатында жолай қызы Фатимаға соғып, содан соң әйелдерінің халін білетін. Бәдірде тұтқынға алынғандар арасында Әзірет Зейнептің күйеуі пайғамбарымыздың күйеу баласы Әбул Әс ибн Рабих те бар еді. Еркіндікке шыққан соң ол Меккеге оралады. Бұған дейін Мәдинаға көшуге наразы болған Әбул Әс ибн Рабих Зейнепке көшуге рұқсат береді. Бәдір жорығынан кейін арада 1 ай өткенде Расулла Зәйд ибн Хариса мен аңсар мұсылмандардан біреуін арнайы Меккеге жолдап қызы Зейнепті алдырады. Осы жылдың тағы бір оқиғасы мұхажир мұсылман Осман ибн Мазунның мәңгілік сапарға аттануы. Мұхажирлердің бірінші болып Бақи зияратына қойылған осы Осман ибн Мазун. Зілхижа айының 9-ында Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам мұсылман жамағатымен намаз алаңына жиналды. Сол жерде алғаш рет азансыз, қаматсыз 2 рәкат құрбан айт намазын қылдырады. Намаз оқылған соң құрбандық шалу жөнінде құтпа оқып, оның мәнін жан-жақты түсіндіреді. Өзі бас болып, семіз 2 ақ қошқар сатып алып сояды. Біріншісін құрбан еткенде былайша дұға етеді: Я Алла, бұл сенің бірлігіңді мойындап, сенен маған түскендерге иланған бүкіл үмбетімнің атынан құрбан. Екіншісін бауыздап жатып, бұл Мұхаммед пен оның отбасы үшін дейді де, етін жарлы жабықайға таратып беріп, өздеріне де үлес айырады. Ислам тарихындағы тұңғыш құрбан айт осы.